қадыр мен дәлелмес. Бұл көрермендерді таң қалдыратын деректерге толы қызық екен бағдарламасы. Адам өкпесінің ауданы жалпы алғанда теннис алаңының ауданымен бірдей. Міне, бұл қызық екен. Ендеше қызықты бағдарламамыздың қонақтарымен танысып болыңыздар. Топ басшысы Бейбіт Сарыбай және оның көмекшісі Шахкерім Мырза. Топ басшымыз Алмат Сақатов және оның көмекшісі Берік Мырза. Ойынға екі топ қатысады. Әр топ екі ойыншы және жанкүйерлерден құралған. Ойын барысында 12 сұрақ қойылады. Әр дұрыс жауапқа 10,000 теңге тігіледі. Ал егер ойыншылар сұраққа жауап бере алмаса, жанкүйерлерден көмек сұрайды. Бұл мүмкіндік бір ақ рет беріледі. 13-ші сұрақ екі топқа ортақ. Кімнің жеңіске жететінін дәл осы сұрақ анықтайды. Ал енді бүгінгі ойынды қай топ бастайтынын біз көрермендер саны арқылы білеміз. Сонымен Бейбіт Мырзаның көрермендерінің саны 42. Мырзаның көрермендерінің саны 44. Мінекі біздің Алмат Мырза өзіне соншалықты сенімді отырғанын байқап тұрмыз. Енді тақырыппен таныс болайық, Алмат Мырза. Теңіздегі тіршілік, құрылыс, сен білесің бе? Жазды күні, даяшы, сайгүлік, жойқын соққы, лайфхак, ғарышкер өмірі, саяхатшы, жасырын ұяшық, элемент. Әдепті ұзбай, қонағымыз келіп отыр. Ел танитын, жақсы көретін, түрін экраннан көріп, шаршаса радиодан естіп алатын керезі дауыстар шығырын ар жағында. Беріктен бастайық деп жатырмыз. Бәке, өзің біреуін таңда, оң қолыңмен, ішіңнен тіфай-тіфай. Алла берекесін, біз ал кеттік. Ал қолым жеңіл болсын деп олай болса ойынды бастайық. Тақырыптарға қарап отырмын. Менің көзіме ерекше елініп отырғаны, сен білесің бе деген ұяшық, соны таңдаймыз ау деймін. Сіздің радиода жиі қозғайтын тақырыбыңыз ғой деймін, соны. Сен білесің бе ұяшығын ашайық. Адам денесі суға толық батқанда жүрек соғысы баяулайды, мұрны ұзарады, ас қорыту жүйесінің жұмысы уақытша тоқтайды. Ойланыңыздар. Жауаптардың нұсқалары ерекше екен, ә? Не, солай. Жүрек соғысы баяулайды дегенге де енді аса келіспей тұрмын, өйткені жүрек соғысы қай кезде баяулайды? Адам егер қимыл қозғалысы азайса, мүлдем қозғалмаса, жүрек өзінің қағысын баяулатады. Егер шапшаң қозғалатын болса, мысалы судың астында тыпырлап дегенде, ол жүрек соғысы қалайда арта түседі. Ас қорыту жүйесінің жұмысы уақытша тоқтайды дегенге келетін болсақ, оған да күмәнданып тұрмын, өйткені суға түскен кезде адамның қарны тез ашады емес пе? Яғни суға мысалы бір екі сағат түссең, қарның тез ашады, тамақ ішкің келеді. Соған қарағанда ол тоқтайды деуде қиын болып тұр да, ешқайсысына тоқтала алмай тұрмын мен қазір, нақты бір шешімге келе алмай тұрмын. Сіз қалай ойлайсыз? Бірақ енді сіздің жауабыңызбен Алмат Мырзаға көп ой тастап отырсыз. Енді топ басшы ретінде Алмат Мырза таңдайды қазір. Логикалық тұрғыдан қарағанда енді не, жүрек соғысы суға толық батқан кезде жүрек соғысы баяулайды дегенге мен келісім келмей тұр. Неге? Өйткені суға үндемей батқаныңше әдейі батыруы мүмкін да, батқын қой мүмкін. Ваннаның ішінде мысалы үшін. Жаңалатын білесің де? Мұрны ұзарады да алайық онда. Сен де білмейді екенсің, мен де білмейді. Мұрны ұзарады. Мұрны ұзарады. Жақсы, қабылдаймыз. Қабылдаймыз. Енді дұрыс жауабын көрейік. Адам суға сүңгігенде ағзаның суық пен ылғалға жауап беретін рецепторлары іске қосылады. Бұл рецепторлар мұрынның оң және сол жағында және маңдайда орналасады. Су салқын болған сайын адам ағзасы ауаны үнемдеу үшін аталған рецепторлар жүрек соғысын баяулатады. Жүрек соғысын баяулатады екен. Енді кезек әрине Бейбіт Мырза өздеріңізде. Ал енді бүгін Шахкерім болды деген кезде мен шынымды айтайын, қатты қуандым. Өткендегі Шахкерім біріншіден асылдың сынығы, жақсының өмірдің жалғасы, тұлпардың тұяғы, оның сыртында бұл баланың біліміне мен бүгін барынша арқа сүйеймін. Ал сондықтан мен енді досымның Шахкерімнің
ұя таңдауынан бастағанды жөн көріп отырмын. Ой, әбден мақтап жібердіңіз ғой. Көп мақтап қойған қыздың кейбін кемейіп қояйық. Жарайды енді, біз таңдаймыз ғой қазір сонда. Біз таңдасақ, онда ғарышкер өмірінен бастайық, өйткені содан енді кішкене хабарым көбірек шығар деп ойлаймыз. Бірден асмандаттыңыз ғой. Жақсы, ғарышкер өмірі. Қуасаң нардан қуа деген. Ғарыш кеңістігіндегі астронавтарға байланысты НАСА күнделікті не істейді? Ағымдағы ДНК көрсеткіштерін жіберіп тұрады. Әрқайсысын ояту үшін жеке қоңырау шалып тұрады. Канаверал мүйісінің ауа райы көрсеткіштерін жіберіп тұрады. Ал бұл кәдімгі. Ал бұл қызық екен. Бұл жаңағы. Бұл суға бату емес. Суға бату емес, я шынымен де. Жарайды енді. Ғылыми тұрғыдан қарасақ. Ғылыми тұрғыдан қарасақ, ағымдағы ДНК көрсеткіштерін жіберіп тұрады дейді. Бұл енді қан қысымы көрсеткішін жіберуге болады. Әртүрлі ағзадағы болып жатқан дүниелердің көрсеткішін жіберуге болады. Бірақ ДНК деген ол арнайы зерттеуді талап ететін дүние, сондықтан мүмкін бұл қате жауап шығар. Екіншісі, әрқайсысын ояту үшін жеке қоңырау шалып тұрады дегенге, менің ойымша қажеттілігі бар ма жоқ па дейсің? Қажеттілігі бар, өйткені олар ғарышта болғандықтан онда күннің батуымен шығуы болмайды. Сондықтан тәуліктің көрсеткіштерін олар тек қана сағатпен байланыстырады. Ал сағат дегенде ол бөлек ұғым, сондықтан жерден мүмкін хабар беріп тұратын шығар. Міне, бүгін тәуліктеріңіз басталды, бүгін басталмады деген. Үшіншісі, Канаверал мүйісінің ауа райы көрсеткіштерін жіберіп тұрады. Ал біздің ғарышкерлерге Байқоңырдың ауа райын жібермеген шығар. Сондықтан бұл да логикаға сыймайды ғой деп ойлаймын. Енді менің көмегім сол. Енді көмегім сол. Онда мен шынымды айтайын. Осы сұраққа мен жауап бере алмаймын. Сондықтан шынымен де саған ешқандай қарсы да келмеймін. Ой, осын дұрыс деп қолдай да кетпеймін. Енді таза өзіңнің логикаңа, интуицияңа, біліміңе сенеміз деп ойлаймын. Сонымен? Жарайды, олындай болса екінші жауап нұсқасын таңдай. Иә, Шахкерім мырза өте тыңғылықты талдады. Енді оның жемісін көрейік. Ғарыштағы астронавтарды жердегі басқармадан күнделікті оятып отыру НАСА-да бұрыннан қалыптасқан дәстүр. Пейджермен жіберілетін хабарлама ғарыштағы топқа тілек білдіретін өлеңмен басталады. Өте айқын жауап. Иә, керемет. 10,000 теңгелеріңіз құтты болсын. Ал енді кезек бізге келді. Беге, нені таңдаймыз? Қайсысын білеміз деп ойлаймыз. Теңіздегі тіршілік па, құрылыс па, жаздыгүні, лайфхак, элемент, жойқын соққы дейді. Белгісіз, ана үш сұрақ тұр. Берік мырза, сізге қайсысы? Енді бұл жолы сәйгүлік деген ұяшықты таңдағанымыз дұрыс болады ау. Өйткені жылқы жануарынан Алматы ағаның хабары мол екенін білемін де. Осы кісіге мен сенім артып отырмын қазір. Келісесіз бе Алматы мырза? Боп, жарайды, бауырым айтқаннан кейін. Сәйгүлік. Бірақ жылқыдан алыстаумыз, бірақ көрген жоқ. Қазақта астындағы аты жоғалғанын жұртқа білдіру үшін не істеген? Қамшысын бүктеп, белдігіне қыстырған. Шапанын шешіп, қолына ұстап жүрген. Қамшысыз жүрген. Шынымды айтсам, мен мұны білмеді екенмін. Енді логикалық тұрғыдан ойлаймын. Алматыға баланың сұрағы ғой, баланың сұрағы. Кез келген қазақ біледі ғой. Алмат мырза, күрделі сұрақтарға жақсы жауап берді ғой. Ал қарапайым сұрақтарда ойланады. Ал ойланыңыз енді. Алматыға сәл ойлансаңыз табасыз. Сен қамшысын бүктеп белдігіне қыстырған. Белдігіне қыстырған деген енді ол атпен жүрсең де белдігіне қыстырып жүрсің ғой. Е, етікке саласың, белдікке қыстырасың. Дұрыс, дұрыс. Жалшыжа. Ал, талдаңыздар, талдаңыздар. Енді шапанын шешіп қолына ұстап жүрген дейді. Қамшысыз жүрген деген өте сондай оңай жауап болып тұр да. Көріңіз. Шапанын шешіп қолына ұстаған деген былай қарасаң ешқандай қатысы жоқ сияқты да. Оңай болса, оңай жауап берсеңіз. Онда тұрған не бар? Жылқы малы халқымыз үшін төрт түліктің ішінде айрықша жануар. Ер қанаты ат, тай, атқа жеткізер, ат мұратқа жеткізер деген талай аталы сөздеріміз бар. Білдіру үшін деген де, білдіру үшін. Мен Алматыға неге екенін білмеймін, қазір ойланып бірінші жауапқа оралып тұрмын. Өйткені белге негізі атқа шабатын адам, сіз айтпақшы, аттан түскеннен кейін қамшысын көбіне мына етігіне қыстырып қояды, иә? Ал белге қыстырғанын көрмеппін де, бұл бір ерекшелік болып тұр да. Сол ерекшелігіне қарай сол белге қыстырылған қамшы бірден көзге түседі де, содан кейін атынан айырылып қалғанын сол арқылы білдіреді ау деймін. Алмат мырза, не дейсіз?
бірінші жауап деп ойлаймын. Сіз қандай пікір қосасыз? Мен негіз екінші жауап деп отырмын, бірақ келістім деп айт. Келістік, бірінші нұсқаға. Болды, бірді алды. Тоқталамыз, қабылдаймыз, енді дұрыс жауабын көрейік. Қазақ өмірін жылқысыз елестету мүмкін емес. Көшпелі жұрт жылқыны ең алдымен ел қорғаған ердің жан серігі деп дәріптеген. Мәселен, ертеде ер азамат астындағы атының жоғалғанын белдігіне қамшы қыстыру арқылы білдіріпті. Әйел десті. Алмаша! Алмаша! Мен мұна бауырым өзі таңдаған нәрсесін әгәр. Айтып шықсы екен деген жаман етіп отырғанда, екеміз бір ауылданбыз ғой бір жаманы. Жазығын шілде болғанда, көгірей шалғын бәйшешек ұзарып өсіп толғанда. Жазды күні деген үй ашық таңдағым келіп отыр. Бастамаңыз жаман емес. Жазды күні. Маскит масалары қандай адамдарды шаққанды ұнатады? Қызық екен. Қандағы қант дәрежесі төмен адамдарда, дене температурасы жоғары адамдарда, аллергиясы бар адамдарда. Өзіміздің масалар болса, енді білетін едім, шынын айтқанша. Бұл еді маскит масалары екен да бұларда. Маскит масалардың біздің масалардың қандай айырмасы бар екен? Қандағы қант дәрежесі төмен адамдар... дене температурасы жоғары адамдар дейді. Мүмкін ана біреулер болса, шай ішкен жақсы сол сияқты масалар мүмкін деп қоямын. Аллергиясы бар адамдар дегенде бір түрлі бір адамға бір... Оның өзінің аллергиясы бар болса, оның үстіне оны маскит шақса, онда ол жақтан көшу керек. Мүмкін сол анау аллергиясы бар адамның аллергия ол... Аллергия деген ол жайдан жай шықпайды ғой. Дұрыс айтасыз, бірақ менде мынандай түсінігім бар. Қанның құрамына байланысты сияқты сол аллергия деген нәрсенің барлығы. Ал енді қараңыз, қанның құрамын, мысалы, сізге мен қазір бір тамақ берсем, сіз оның тамақтың құрамын, тамақтың дәмін татпай көріп, біле алмайсыз ғой. Тура сол сияқты қанның қант дәрежесінде аллергиясының бар жоқтығында маскит тура сіз құсап оны біле алмайды. Сондықтан менің ойымша маскиттердің жеке бір рецепторлері бар болу керек. Осы қарапайым жатқан тастан кәдімгі тірі адамды ажырататын. Ол температураға байланысты болу керек. Сондықтан не ғұрлым адамның температурасы жоғары болса, сол ғұрлым маскит оған көбірек жабысады ғой деп ойлаймын. Енді негізі өзіме солай. Мынау дұрыс. Мима қолып отыр. Ойының барысында бекер қалған жоқпын ғой. Әй, шақ, сен мына сұрақтарда осы сен жазған жоқсың. Осы. Әлемі талдайды екен да. Жақсы талдайды екен. Өзіңіз ол адам мысалға ал қанттың дәрежесі төмен екенін қайдан білесіз? Жаңа өзің айтпақшы. Сондықтан мен келісемін. Келіспей қайда барасыз? Келіспейді қайда барасыз? Келіспейді деген болса айтасыз ғой. Өте логикасы емес сияқты. Жақсы, онда яғни екінші нұсқа ғой. Иә, қабылдаймыз. Енді дұрыс жауабын көрейік. Ұзын сирақты масалардың 1500-ге жуық түрі бар. Солардың арасында маскит масалары өте қауіпті. Мәселен, маскит деген масалар құрбандарын таңдайды. Яғни олар аяғы ауыр әйелдер мен кішкентай балаларға ерекше қауіп төндіреді екен. Сондай-ақ бұл масалар дене температурасы қалыптыдан 0,5 градусқа жоғары адамдарды шағады екен. Мен бірақ нәрсені білемін, бүгін сіз тыныш ұйықтайсыз. Әрине. Жақсы, мінекей 20 мың теңге сіздерде. Мен сені білемін, бүгін бұл тыныш отырады. Ол анық. Жақсы, қоржындағы қаржыларыңыз көбейді. Енді кезек Алмат мырза. Тағы бір судан көрейік. Теңіздегі тіршілік. Мүмкін осыдан бағымыз ашылатын шығар. Теңіздегі тіршілік. Судан қайтпайды екенсіздер. Сол ғой. Германия ғалымдары киттердің мүмкіндіктерін қандай мақсатта пайдаланады? Хабар тарату жиілігін арттыруда, гидронаттардың сорғы қуатын реттеуде, тік ұшақтардың ұшу жағдайын жақсартуда. Мәссаған. Ал керек болса. Бұл жерде енді киттердің мүмкіндіктерін деп тұр ғой, сондықтан да мүмкіндігіне қатысты назар аудару керек сияқты. Киттердің қандай мүмкіндігін білеміз. Бір ерекшелігі жаңағы арқасынан су шашады, иә? Егер қатты қиналып жатсаңыздар, көрермендердің бар екенін ұмытпаңыздар. Көрермендер әрине білсе егер. Көрерменіміз бір ақпарат беру үшін бәлкім радио толқындарға қатысы бар шығар. Берік, талай хабар тараттың ғой? Иә, киттер арқылы. Талай хабар тараттың, киттерге жүгінген жоқсың ба? Мүмкін Алмат мырза өзіңіздің бір әдетіңіз бар еді ғой. Біз енді камераны алып отырып хабар тараттық, енді киттерге қатысы жоқ. Тисе терекке, тимесе бұтаққа деп. Біз халық биологтар жоқ біздің арамызда, иә?
Анда санда кип туралы сұрап қояды. Мына сұраққа мен қиналып тұрмын Алматыға. Өте қиналып тұрмыз ғой мына жерде. Негізі жаңа қарсылас командаға оп-оңай сұрақ келді, біздің сұрағымыз қиындап тұр. Ол енді ұяшық таңдауға байланысты ғой, көрдіңіздер ме? Жоқ. Сонымен киттердің су шашыратынын білеміз. Иә. Гидранаттан соры қуатын реттеуде деген нәрсе енді бұл сәл кішкене соған осыны ойлайсыңдар ма деп қорқпаған сияқты болып тұр да маған ше әдейі шатастыру үшін иә мен ойлаймын осыны хабар таратып желіген арттыруда ма деп ойлаймын бірінші осыған тоқталамыз енді басқа мен тікұшақтың қандай жағдайы жақсы бірінші нұсқаны қабылдайық енді дұрыс жауабын көрейік Германия аэроғарыш орталығының ғалымдары тікұшақтың аэродинамикасын жетілдіру жолын киттердің тіршілік ету ерекшеліктеріне қарап ойлап тапқан. Олардың мұндай икемділігінің себебі желбезектері мен жүзетін қанатына тікелей байланысты. Ғалымдар тікұшаққа киттің осы желбезектеріне ұқсас арнайы құрылғылар ойластырып, оны тәжірибеден өткізіп, тікұшақтың әуедегі қозғалыс қимылын жеңілдетуді көздейді. Естімеген елде көп деген осы. Бірақ енді біз мұтпай қызық екен, көрдің ба? Қызық екен, біле жүреміз енді. Иә. Табиғаттағы ерекше жаратылыстың бірі киттер. Ең алғашқы киттер жер бетінде осыдан 25 миллион жыл бұрын пайда болған дейді ғалымдар. Олардың ерекше қасиеті өте көп. Мәселен, олар 3 айға дейін ұйықтамай жүре алады екен. Ал енді кезек әрине әдеттегідей Бейбіт мырза өздеріңізде. Мен бүгінгі жұмысым енді құр отырып қалмасын осы ұяшықтар таңдап беріп отырсам қалай болады әзіл ғой енді ұяшық таңдау өзіңде кезегі а мен ба шіркін неге кит болмадым деп ойлап отырмын да үш ай бойы ұйықтамайтын екен иә қап ал құрылыс даяшы жойқын соққы саяхатшы элемент лайфхакқа тоқталайықшы осы лайфхак лайфхак қызық болатын сияқты бұл сұрақ талшын яғни каштан ағашының жемісін қандай мақсатта қолдануға болады телефонның қуат көзін толтыру үшін компас қызметін атқару үшін кір жуу үшін ал қайың туралы болса ғой иә жобалауға болады компас қызметін атқару үшін телефон қуат көзін толтыру үшін кір жуу үшін бұл енді лайфхак болғаннан кейін бұл енді лайфхак деген ол не деген сөз ол егер де сенің бір бірдеме үшін жаралған құрылғым болмаған жағдайда қолда бар заттан бірдеме жасап шығару иә ал каштан ағашының жемісін қандай мақсатта қолдан енді сіз қалай ойлайсыз енді ойлағанда енді ол мысалға қарап тұрсаң жаңағы не компас қызметін атқару үшін дейді ал ағашының жемісін оны түсінбесең оның жемісін көріп пе едің өзің иә ол қандай болады жаңғақ сияқты болады жаңғақ сияқты болады иә енді ол компас қызметін қалай атқарады телефонның қуат көзін толтыру үшін дейді оның қасында тұрса бір нәрсенің қасында тұрса телефонның қуаты телефонның қуат көзін толтыру үшін тек қана каштан емес сонымен қатар ана апельсин сияқты алма сияқты кез келген фрукт жария береді оған егер сым темірлер болса енді компас таңдайды компас таңдайықшы осы екінші нұсқа яғни екінші қателесейік енді нұсқа болашақта Бейбіт мырза сіз осы қызық екен бағдарламасы туралы диссертация қорғайтын сияқтысыз иә қорғаймын компас қызметін атқару үшін нұсқасын қабылдайық дұрыс жауабын көрейік жейдеңіздегі кофе дағын қалай кетіруді білмей отырсыз ба сізге көмекке каштан ағашының жемісі келеді каштанды әбден ұнтақтап алып қайнап тұрған суға саламыз көп ұзамай каштан қайнатпасын сүзгіден өткізіп сол сұйықтыққа жегені батырсаңыз тап таза болып шығады мәссаған әй шахкерім мырза тағы да жақын болды дұрыс жауапқа ой ойладық қой жарайды ары қарай кезек мүмкіндік берейік қарсыластарға алмат мырза ал енді біз бұл лайфхак деген бір белгісіз бір нәрсені айтуға біз де қамайық енді расында алайық мына сұрақты қалай ойлайсың тәуекел алдық жасырын ұяшық ашайық бейне сұрақ па не сұрақ бұл танымал ресейлік актер Александр Устюгов пен украиналық кәсіби боксшы Владимир Кличконы не байланыстырады екеуінің де туған күні 6 наурыз екеуінің де аналарының есімі Ольга екеуі де Қазақстанда дүниеге келген Кличко Қазақстанда дүниеге келген бе өзі дүниеге келген ол кісінің керемет боксшы екенін барлығымыз білеміз Қазақстанда дүниеге келген иә ал Александр Устюговты мен өз басым танымайды екенмін қай нұсқа жақынырақ сіздерге мен ойлаймын бізде Қазақстанда талай тұлғалар туған ғой
Сонда да мен яғни... үшіншіне ойлайын. Үшінші нұсқаны қабылдаңыздар. Мен де өз басым үшінші нұсқаны таңдаймын. Өйткені ол кісілердің біз туған күнін шыны керек білмейміз. Қай күн туған, аналардың есімін де білмейміз. Мен есімін де болуы мүмкін енді, бірақ... Сонымен Алмат Мырза? Үшінші. Иә, сіз енді ол бастан үшіншіде... Үшіншіге тоқтадыңыз. Иә, қабылдаймыз. Дұрыс жауап. Александр Устюгов 40-тан астам телесериалға түскен. Көпшілікке танымал ресейлік талантты актер. Украиналық кәсіпқой боксшы Владимир Кличконың да спорттағы жетістіктері ауыз толтырып айтарлық. Ол бокстан WBO, IBF және IBO дәрежесіндегі әлем чемпионы. Бірақ осы екі танымал тұлғаны бір нәрсе байланыстырады. Яғни Устюгов пен Кличко Қазақстанда дүниеге келген. Тамаша, айналай, айналай. Ұпайларыңыз, яғни қаржыларыңыз тегесті. 20 мыңда 20 мың. 20 мыңда 20 мың. Иә, өте әдемі келе жатсыздар. Енді ұяшық таңдап берейін. Сақкерім. Енді байқауымша, енді сен жеңіл желпеден гөрі кәдімгі ғылымға, білімге арқа сүйейсің. Сондықтан енді элементке қалай қарайсың? Қарсымын десе қарсымын деп айт. Қарсымын десе басқасыдан дейміз. Қайсыңда? Элементтен гөрі саяхатшы. Саяхатшы дұрыс па? Онда саяхатшы. Саяхатшы. Каспий теңізі туралы алғашқы деректерді жинаған ғалым. Геродот, Платон, Самуил, Готлиб, Гмелин. Ал керек болса саяхаттаңыздар. Элементті таңдау керек еді. Біз көрермендердің көмегін сұрауға болады. Негізі көрермендерден нақты білетіндер бар ма біреу? Нақты жоқ. Көрермендерден қайран жоқ. Жоқ, әлі емес, бізде әлі сұрақтар көп. Айта қайда оны? Иә. Мен қазір мына сұрақты сіздер мен енді негізі бұл негізі сұрақтың нұсқасын бірде оқығанмын. Сондықтан мен қазір Геродот пен Платонның екеуінің арасынан таңдап отырмын. Өйткені мен Готлиб Гмелин емес екенін нақты білемін. Мен жай білемін соған сеніңіз. А, онда жарайды. Ал Геродот па, Платон ба деген екі нұсқа болып тұр менде. Платон менің білуімше көбінесе саяхатшылықтан көрі дәріс берумен, шәкірт тәрбиелеумен көбірек айналысқан философ. Ал Геродот бұл әлем зерттеуге жақынырақ сияқты. Сондықтан мен енді нақты білмеймін, бірақ Геродотқа кішкене көңілім көбірек ауып тұр. Қарсы болмаймын. Шында жақсы. Геродот деп таңдап. Яғни бірінші нұсқа. Я бір рет қарсы болам деп. Келісесіз бе? Келісем. Геродот бірінші нұсқа. Геродот болсыншы. Каспий теңізі Қазақстанның батыс жағында орналасқан. Теңіз Каспий атты ерте заманда мекендеген тайпа атауына байланысты қойылды. Жалпы Каспий теңізі туралы деректер жеті артылады. Ал ең алғашқы деректі біздің заманымыздан бұрынғы 5-ші ғасырда Геродот өзінің тарихына кіргізген. Бұл теңіздің ағып жатқан орнын солтүстіктен оңтүстікке созыла біткен жалпы пішінін көрсеткен. Бейбіт Мырза, шай алып келейін балдарыңызға. Ой, бүгін осы балаға арқа сүйеймін, осы досымның арқасында демаламын дедім. Демалып отырған адамға не ішсе де жарасады. Соны айтып тұрмын ғой. Жақсы, 10 мың теңге тағы қосылды қоржындарыңызға. Ал кеттік. Алмат Мырза. Қуып жетейік онда. Элементті таңдамай ақ қояйық. Не бар? Оны Шахкерім таңдасын. Қуысың ә? Жойқын соққы, құрылыс, даяшы. Элементті таңдайықшы, неден қорқамыз айналайын. Сүйтіңіз. Химиядан қалайсыз. Химияның жақсы болмайды бізден. Сүйтіңіз. Бар ғой, арта халық бар, сұраймыз. Элемент жүріп болып тұр ғой. Жақсы, қабылдайық. Көлі болады деген. Элемент. Мен химияны жақсы оқымағанмын, шын айтайын. Элемент таңдап көрейік. Элемент. Аммоний бихроматын тұтандырса не болады? Ал керек болса. Жанар тау пайда болады. Аммоний бихроматы түсін өзгертеді. Аммоний бихроматы ұшып кетеді. Ертегі сияқты екен, ә? Бихромат деген хромның екі молекуласы бар деген сөз. Көбек беріп отырмын. Шахтерінің келмейді жоқ екен. Аммоний бихромат дейді. Сұлтандырса дейді. Енді мен де химиядан нашармын. Бірақ енді жаңағыда алдында да жетістірмедік қой, негізі осы дұрыс ау деген сияқты. Бірнеше химиялық логикамен келе жатқан ортамызда шахен ғана болып тұр ғой, осы жерде ше. Тұтандырса, жандырса жанартау пайда болады дейді. Яғни жанартау ол отпен байланысты. Тұтандыру да отпен байланысты. Түсін өзгертеді дейді.
енді кез келген нәрсені жақсы тұтандырса ол түсін өзгертетін белгілі күйеді ғой. Иә. Yeah. Аха. Ұшып кетеді дейді. Яғни жан жоқ болып кетеді деген сөз ғой. Мхм. Мүмкін жангүйерлерден сұрарсыздар. Жангүйерлерден сұрайық енді. Химик. Сөйтсе жауап жоқ. Нақты жауап жоқ сияқты. Элементті таңдаған өздеріңіз. Жанар топ пайда болады. Сізге сол үшін. Түсін өзгертеді, ұшып кетеді. Андерса не болады? Сіз өзі елестетесіз бе? Аммоний бихроматы деген не ол? Ол бір элемент болып тұр ғой. Сұйық па ол? Химиялық зат болып тұр ғой. Ау. Бірнеше химиялық заттардың қосындысы деп тұр ғой. Элементтердің. Мүмкін жанар топ пайда болған шығар бүйтіп. Кәдімгі от алып жаңағы иә. Жанар топ атылғанда оны біреу барып тұсатқан жоқ шығар. Сонымен жауап. Менің ойымша түсін өзгертеді. Тұтандырса. Менің ойымша бір. Жанар тау пайда болады. Иә. Yeah. Топ басшысын тыңдаймыз ғой. Бір. Бір. Қабылдаймыз. Ал енді бұл сұрақтың дұрыс жауабын анықтау үшін біз ортаға Дәуір Мырзаны шақырамыз. Мен ойлаймын ортаға осы топ басшылары келсе қалай екен. Жақындаңыздар. Қандай құбылыс? Сеніңіздер бейбіт алматыға көрейік. Иә, бұларды жақыннан көрейікші. Иә, кішкене алысырақ тұрсаңыздар да болады. Негізі жанар тау пайда болады. Бұл жерде былай ғой, өзімнің жақсы қызықты тәжірибеммен сіздер шатастыруға мен әрқашан да дайынмын. Сол үшін бастайық. Бастайық. Ой, бұл пайда болады. Қазір жағамыз. Не болады екен? Кішкене ұстап тұру керек. Және де Жанар тау. Сонадан көрейік, сонадан көрейік, қазір қызық болады. Қараңыздар, қандай керемет. Жанар тау. Сонадан көрейік, көрейік. Яғни бұл жерде суда жақсы еритін химиялық кристалдар бар. Оған от тигізген кезде кәдімгідей осындай жанартау пайда болады. Енді мына қараңыз. Рахмет сіздерге. Вау. Мінекей екі топта да 30 мың теңгеден бар екен. Тамаша, жақсы. Енді кезек Бейбіт Мырза өздеріңізде. Енді Рахман аға ойын барысында өзіңіз байқап отырсыз. Мен ұяшық таңдап беріп отырмын. Алтын белгінің иегері дұрыс жауаптарын беріп отыр. Олай болса, мен енді Шәкебай, даяшыға қалай қарайсыз? Жақсы қараймын, өйткені құрылыс пен жойқын соққы ғана қалды. Даяш осы үшеуінің ішінен енді жеңілірек сияқты, сондықтан даяшын таңдайық. Жақсы, даяша. Ақ тарелкеде берілген десерт адамға қалай әсер етеді? Көк тарелкеде берілген тағамнан тұшырақ көрінеді. Қызыл тарелкеде берілген тағамнан ашырақ көрінеді. Қара тарелкеде берілген тағамнан тәттірек көрінеді. Қара тарелкеден қарағанда тәттірек. Мында енді тағы да логикаға сүйенсек. Логика ғой, таза. Тәттірек дегеннің бір белгілі ұғымы жоқ қой, мысалы, әр адамға өзінің бір тәтті деңгейі бар. Сондықтан не ашырақ, не тұшырақ болу керек, иә? Десерт деген нәрсе көбіне тәтті нәрсе. Иә. Yeah. Тәтті, иә? Ол жерде ашы тұшы нәрсе болмайды. Барлық тәттілерді мысалы, ол жаңағы тәтті тағамдар болсын, қолдан пісірілген, ол жаңағы жеміс жидектер болсын, барлығы ақ тарелкеде келеді. Оның барлығы тәтті дүниелер, тәтті. Ол жерде ашы тұшы бұл жерден мысалы, тағам болса, тағам кезінде тағам болса, ол біз ашы мен тұшын таңдауға болатын еді. Десерт деген жерде мен сол тәттіге тіреліп тұрған жайым бар. Енді өз ойыңды көр енді. Мен енді қосыламын сізбен онда. Толықтай қосыламын. Онда сол тәттірекке берейік, е, қара тәрелкеге. Тәттірек өткен десерт деп тұр ғой бұл жерде. Ал неге қара тәрелке? Сонымен қай нұсқаны? Қара тәрелкеге қарағанда тәттірек деп қояйық, е. Үшінші нұсқа. Үшінші нұсқа қара тәрелкеге берілген. Қара тәрелкеде берілген тағамнан тәттірек көрінеді. Оксфорд университетінің зерттеушілері ыдыс-аяқтың адам тәбетіне әсері зор екенін дәлелді. Мәселен, ақ тәрелкедегі десерт қара тәрелкедегіге қарағанда тәттірек болып көрінеді. Мұның себебі адамның дәмді сезуі және қабылдауы сіздермен байланысты екен.
Яғни түстердің де атқаратын өзінің рөлі бар екен ғой. Міне, нағыз тәтті тағамды жақсы көретін адамның жақсы жауабы, көрдіңіз ғой. Тамаша. Өте қиын сұрақ келді, байқадың ба? Жалпы, Бейбіт мырза, Шахкерім мырза, тәттіні қаншалықты жақсы көресіздер? Мен тәттіні онша жақсы көрмеймін. Мен де солаймын. Шынын айтайын, мен тәттіні сұйықтық жағдайында ғана қабылдай аламын. Мысалға тәтті сусындар ішемін. Е, тәтті сусындар ішемін. Бірақ жаңағыдай енді тәтті тағамдарды жеймін деп айта алмаймын. Тәтті мен лағманды қойса, мен лағманды қойдым. Соңғы рет тортты, пирожныйды қашан жегенім есімде жоқ. Алмат мырза, кезек өздеріңізде. Осындай бір тура осындай жауабы бар сұрақ келсе ғой, иә. Ана ұлыммен ұрған кезде қатты ауыра ма, әлде ағаспен ұрған кезде қатты ауыра ма деген сияқты жауап тұр келсе ғой жаңа, иә, тәттірек деген сияқты. Солай болар деп үміттенейік те, жойқын соққы деген яшықты таңдайық. Қалай, келісесіз ба? Ештеңе оңай емес, а? Келісесіз ба? Ой, енді бұл. Жойқын соққы. Бауырым айтып тұрғанда келіспегенде. Мэнни Пакьяо спорттық мансабында бір рет қана нокдаун алды. Оны құлатқан қазақстандық боксшы кім? Марат Мәзімбаев, Серікжан Ешмағамбетов, Василий Жиров. Бұл енді өте қызықты сұрақ деп ойлаймын. Алматыға көрермендеріңіз бар, асықпас, әлі пайдаланған жоқ. Мен бұл сұрақтың жауабын неге екенін білмеймін, нақты білетін сияқты өзім солай сезініп тұрмын ба? Айтыңызшы. Марат Мәзімбаев емес, Василий Жиров емес, Серікжан Ешмағамбетов деген жауапқа бүйрегім бұрып тұр. Бірақ күмән бар, жоқ емес. Бірақ көңіліңіз құлап тұр. Бірақ көңілім соған құлап тұр. Ал енді екеулеріңіз өз ара ақылдасыңыздар. Василий Жиров енді ол келмейді, өйткені ол бойы ұзын, салмағы жоғары. Мэнни Пакьяо сол жеңіл салмақта өнер көрсететін боксшы, сондықтан оны мүлдем алып тастауға болады. Иә. Yeah. Ал Марат Мәзімбаев енді ол келуі мүмкін, өйткені ол да жеңіл салмақта өнер көрсетеді ғой. Осы Марат пен Серікжанның екеуінің біреуін таңдау керек. Топбасшы не дейді екен? Мен өзім негізі боксқа 7-ші класста жүргенде ауылымызға бокстан тренер келген. Бір жыл боксқа барғанымен бармай жүргенмін ғой негізі. Сол барғам. Сол кезде қарама қарсы бір жыл бокспен жаңағы шұғылданған баланы қосып қойды да, шыға берген деп талдырып тастады мені. Сонан кейін бокстан алыспын мен қазір. Сондықтан да мен енді қалай болғанмен енді бұлар жастар ғой. Иә. Yeah. Қазіргі мына жас боксшылар жақсы біледі. Бір, екіншіден інісі бардың тынысы бар дейді. Алға тарту үшін бауырыңа сенуің керек, оған сенікі дұрыстап айту керек. Қате болса да ертең жеңеміз бе деген үміт бар, бірақ қате болмайды деп ойлаймын. Құдай қаласа сенікі дұрыс. Сонымен екінші жауап. Екінші нұсқа Серікжан Ешмағамбетов. Енді дұрыс жауабын көрейік. Аты әлемге мәшһүр филиппиндік боксшы Мэнни Пакьяо кәсіпқой шаршы алаңда 64 жекпе-жек өткізіп, тас түйін қорғану әдісімен көпшілікті өзіне қаратқан. Бірақ біз Пакьяоның спорттық мансабына бір нокдаун тіркеген қазақ кәсіпқой боксшысын білеміз бе? Яғни 2003 жылдың наурыз айында Филиппин елінде өткен жекпе-жекте қазақтың баласы азулы қарсыласына төтеп беріп, 4-ші раундта Пакьяоны жойқын соққысымен нокдаунға жіберген еді. Ол Серікжан Ешмағамбетов. Серікжанда арман жоқ шығар, ә? Айтып айналайын, ағалар, бауырларыңа сеніңдер деймін, сенбейміз ғой біз. Алматыға деймін де, жалпы қазіргі уақытта мен осы өнер саласындағы біраз бауырларымыз бар. Айдар Шәрбаев деген кәсіпқой боксшымыз бар. Сол кісінің залында ақырында бокспен айналысып жүргеніміз бар енді. Әне? Бокстан сәл-сәл хабарым болған пайдасы тиіп кетті. Әне? Тамаша, тамаша. Мэнни Пакьяо жуырда өзінің бір киімін 40 мың долларға сатып, қаржыны ауруханаларға аударды. Әй, азамат. Мінекей, қандай азаматтық десеңізші. Керемет, енді кезек өздеріңізде. Бірақ ұшып қалды. Бәке енді бос уақытта бокспен айналысса, біз барып үй саламыз деп айтпай қояйық. Бірақ сонымен де құрылысты таңдауға тура келіп тұр, өйткені басқа ештеңе жоқ. Құрылыс. Киіз үйдің шаңырағын көтергенде не істеуге болмайды? Керегеге сүйенуге болмайды, сөйлеуге болмайды, түшкіруге болмайды. Біз егеміз. Ал қазақтар, ойланыңыздар. Маған емес осы құрылысты кірпіш пе, темір ме деп ойлап отырмыз ғой. Енді құрылыстың астарында бір химиялық сұрақ деп ойлағанбыз. Киіз үйді көшкен кезде, барып құрған кезде енді анау уықпен көтеріп жүреді ғой. Сол кезде ол кісілер сөйлеп жүре береді.
Эй, ана қазан қалып қалмасын, бірдеңе қылмасын, бүйтпеңдер, сүйтпеңдер деген сияқты айтып жүре береді. Ал енді оны шүкірге болмайды деген тағы қисаң келмейді. Бейбіт мырза, кереге сүйірге болмайды деген нәрсе бұл келеді. Өйткені керегенің барлығы құрылып қояды бірінші, содан кейін барып оны уықпен көтереді, содан кейін барып оны жаңағы керегеге байлайды. Сол кезде керегеге сүйінуге болмайды. Ал енді өзіңнің ойың? Мен қосыламын. Мынау әділетсіздік болды, мынау сұрақтым жеңіл ғой мынау. Бәрі біледі ғой мынау сұрақтың жауабын. Жоқ, таңдау керек еді ғой, таңдау керек еді ғой. Жоқ, мысалға, бұйырды, жаңағы өздеріңіз айтпақшы, қызық екен ғой мысалға. Көтеріңізде біреу түшкіріп қалса ба енді кетіп қалған ғой. Қай нұсқа? Енді сол керегеге сүйенуге болмайды. Халқымызда киіз үйге қатысты ырым көп. Мәселен, киіз үйдің басқұрын сатпа, басын құралмайды деген. Немесе киіз үйдің белдеуіне асылма, ауру келеді, киіз үйдің босағасына кәрі жілік іліп қойса, пәле жыладан сақтайды деп сенген екен, көрдіңіздер ме? Сонымен бірінші нұсқаны қабылдаймыз, енді жауабын көрейік. Қазақ халқы киіз үйді және оның әрбір бөлшегін қасиетті деп санайды. Мәселен, шаңырақ киелі ұғым. Атадан балаға мұра болып келе жатқан үйді қара шаңырақ деп құрметтейді. Қазақ нанымы сенімге сәйкес киіз үйдің шаңырағы көтерілгенде бір адам сөйлесе, бұл шаңырақта құт береке болмайды деп сенген. Бұл енді ырым, ырым. Бейбіт, көрдің бе, біз қазір сол мына ұмытып баратқан нәрсе ғой. Бағана біздің әрең дегенде тапқан қамшымыз. Мынау айтылған нәрсе қазақи дәстүрлі нәрсені ұмытып баратымыз ғой. Тәрбие, тәрбие, әрине тәрбие. Қандай керемет. Маған өзімді. Мен ойлаймын, мен ойлаймын, тіпті кейбір телекөрермендеріміз де таңғалып отырған болар. Әрине. Солай емес па? Ал ең қызығы, ең қызығы, екі топта 40 мың теңгеден бар. Ол үшін не істейміз? Әрине, шешуші 13-ші сұраққа жүгінеміз. Бұл сұрақтың тақырыбы қалалар. Енді осыған байланысты топ басшылары өздеріңіз жақсы білесіздер, бәстігіңіздер. Тігілген бәстеріңіз сомадан жиған асып кетпеуі керек. Сонымен? Алмат мырза өзінің бәс сомасын тікті. Бейбіт мырза, сіздер тіктіңіздер. Тамаша. Ал енді сұрақты тыңдайық. Әлемде қай қаланың атауы Астана деген мағына береді? Сеул Корея, Тарава Кирибити, Абуджа Нигерия. Ойланыңыздар, 20 секунд кетті. Біз де дайынбыз. Ойланыңыздар, 20 секунд. Біз дайынбыз. Біз ойланбаймыз, біз дайынбыз. Асықпай, қазір нұсқаларыңызды белгілейсіздер. 11. Бірінші болып жауап бергендерге бір уақыт өтті. 5 теңге қосып берсеңіздер. Алмат мырза, белгіледіңіздер ғой. Белгіледік. Білмейміз енді, кешірім сұраймыз. Белгіледіңіздер. Бірақ енді ал енді қай нұсқаны таңдадыңыздар көрейік. Біз нақты білеміз. Оу, біз жеңдік. Біз жеңдік. Тоқтай тұрыңыздар. Ал енді нұсқаларыңызды көрдік. Енді қанша сома бәс тіктіңіздер, соны көрейік. Алмат мырза 20 мың теңге. Ал Бейбіт мырза өзінің нардан қылайық деп тұрды. Әдеті бойынша барлық сома 40 мың теңгені тіккен екен. Сонымен шешуші сәт. Дұрыс жауапты көрейік. Алтын белгі, алтын белгі, алтын белгі, алтын белгі, алтын белгі, сонымен ойын нәтижесінде Бейбіт Сарыбай тобы 80 мың теңгемен жеңіске жетті. Бұл сома 42 жанкүйерің және өздеріңіз бар, 44-ке теңдей бөлінеді. Сонымен 1818 теңгеден бұйырады екен көрермендерге. Бірге асханаға барсақ болады. Сонымен біздің бүгінгі қызықты бағдарламамыз аяқталды. Қызықты сәттеріңіз көп болсын.